құрметті ата аналар қал жағдайларыңыз қалай ә, бүгін біз сіздермен бірге кезекті онлайн сабақта жүздесіп отырмыз бұл біздің апталық тегін сабақ деп бастаған жобамыз яғни бүгін алла қаласа екінші сабақ өткен аптада алғашқы сабақты өткен болатынбыз ә, ол жерде де осы тұлға болуға кедер келтіретін әрекеттерді жан жақты талқылаған едік ол ә, сабақ инстаграмда да yютубта да сақталып тұр егер ол сабақты көрмеген кісілер болса міндетті түрде көріп шығуды ұсынамын жалпы бұл апталық тегін сабақтарда қазір біз тақырып ретінде ә, тұлға баланың тұлға болуы мәселесін қарастырып жатырмыз иә нақтырақ айтатын болсақ ә, баланың тұлға болуына кедергі келтіретін әрекеттерді былайша кезде біздің қателіктерімізді біздің әрекеттерімізді қарап жатырмыз бүгінде аллаға алла қаласа осы серияның кезекті сабағы яғни ә, балаңыздың сағын сындыратын әрекеттеріңіз деген тақырыпты иншалла сіздермен бірге қозға, қозға қалып жатырмыз ә, бұл жерде де сол баланың сағын сындыратын әрекет яғни ә, балаңыздың тұлға болуына кедергі келтіретін әрекет десек болады өйткені сыну деген сөз ә, баланың өзіне сенімділігін жойылуы осылайша оның тұлға бола алмауы деген нәрсеге келеді енді осыны қазір сабақ барысында ашуға тырысатын боламын ә, қазір бір екі минут і ә, ата аналар қосылып алғанша сәл кішкене күте тұрайын одан кейін иншалла бұл тақырыпты бастайтын боламыз бүгін бізде иншалла осы балаңыздың сағын сындыратын әрекет деген тақырып енді бізде жалпы ереже мынандай алғашқы бір жарты сағат қырық минут көлемінде ә, мен сұрақтарға жауап бермеймін тек қана өзім өзімнің дайындап келген жоспарыма сай сабақ өтетін боламын былайша айтқан кезде как мұғалім ретінде ә, одан кейін соңғы 15-20 минутта ә, мен сіздерге сұрақ сұрақ сұрау мүмкіндігі беретін боламын яғни 15-20 минут сіздердің сұрақтарыңызға барынша жауап беруге тырысатын боламын сондықтан сұрақтарыңызды сол соңына қарай қалдырыңыздар және сабақты міндетті түрде соңына дейін көріңіздер сол кезде сұрақ сұрау мүмкіндігіне ие боласыздар өткен сабақта да дәл осы форматта өткен болатынбыз яғни өткен, сұра... өткен аптада біраз ата аналар өздерінің сұрақтарына жауап алды деп ойлаймын енді пока басқа кісілер қосылғанша мына жерде сіздермен бір кері байланыс жасап жіберсек өткен сабаққа қатыстыңыздар ма егер сабаққа қатысқан болсаңыздар плюс қоя салыңыздаршы ә, біздің немізге комментарийға ә, бір плюс қойып жіберсеңіздер мен примерно көргім келіп отыр ә, қанша ата ана жаңағы ә, өткен сабақты да көріп осы сабақты да көріп жатыр екен ә, соны көргім келіп отыр а және тікелей эфирде сабақты көрмеген болуыңыз мүмкін пр проблема емес өткен аптаның сабағын егер записьтан болса да көрген болсаңыз инстаграмнан немесе ютубтағы ә, сақталып тұрған сабақты көрген болсаңыз тоже плюс қойсаңыз болады яғ маған мына нәрсе қызық болып тұр яғни өткен сабақты көріп и қазір осы сабақты жалғастырып жатқан ә, қанша ата бар екен деген нәрсе қызық болып отыр ә, қанша ата бірінші рет қазір қосылып сабақты көргелі жатыр екен соны бір анықтай берейік ал одан кейін ақырын ақырын сабақты бастайтын боламыз так плюстар қойылып жатыр бірінші рет қатысып отырмын дейді так үш минуттай күтіппіз біз, біз ақырын ақырын сабақты бастай берейік иә өйткені, өйткені ө, уақытында қосылған кісілердің де уақыттарын алмайық түннің ортасы мен бірінші рет дейді керемет бірінші рет қатысқан кісілер қош келдіңіздер иншалла сіздердің де көңілдеріңізден шығатын сіздерге пайдалы болатын сабақ болады деп үміттенемін біраз кісі плюс қойып жатыр өте қуаныштымын яғни өткен сабақта да осы сабақта да қалдырмай көріп жатқандарыңыз үшін сіздерге көп көп рахмет бірінші рет қатысып жатқан кісілер бұл сабақтар бізде сақталып тұр міндетті түрде өткен аптаның сабағында көріп шығуды сіздерге ұсынамын сонымен і ә, кеттік құрметті ата аналар Ә, біздің бүгінгі тақырыбымыз баланың сағын сындыратын әрекеттеріңіз яғни баланың тұлға болуына кедергі келтіретін әрекет енді былай қарап отырсақ жалпы да бір мәселемен бастағым келіп отыр ата аналар білесіздер ә, балаларының тұлға болуын қалайды яғни бәріміз баламыздың тұлға болғанын жаңаы өз бетімен өмір сүргенін ертең жаңағы өзінің жолын тапқанын өзін жағы өмірінде жетістікке жеткенін бәріміз қалаймыз негізінен теориялық тұрғыдан бұда проблема жоқ бәріміз балаларымыздың жаңағы мықты болғанын бәріміз қалаймыз бірақ өкінішке орай бізде мынандай бір проблема бар бізде ә, ниет пен іс әрекетіміз бір біріне сәйкес келмейді біздің қалауымыз бен әрекетіміз бір біріне сәйкес келмейді біз баламыздың тұлға болғанын қалаймыз бірақ өкінішке қарай көп жағдайда әрекеттеріміз ә, сол баланың тұлға болып қалыптасуына ә, жұмыс істейтін әрекеттер емес керісінше тұлға болмай осылай сағы сынып өзіне деген сенімділік жоғалып былайша кезде өмірін қиын өткізуіне алып баратын әрекеттер болып жатады яғни бұл кезде біз керемет нәрсені қалап тұрмыз бірақ соған сай әрекет жасап жатқан жоқпыз біз. біздегі ең үлкен проблема осы деп ойлаймын енді бұны не үшін ондай қате жасаймыз сол ә, тақырыппен мен иншалла бастағым келіп отыр Ө, сонымен мен ақырын ақырын бастайын тақырыбымды ашайын бағынышты балаларды басқару өте оңай не үшін біз жаңағы баламыздың тұлға болғанын мықты болғанын қаласақ та бірақ әрекеттеріміз оған сай болмайды неге біз ә, керісінше әрекет жасап балалардың жағы сағын сындыру әрекетіне барамыз себебі бағынышты балаларды басқару өте оңай яғни өзіңізге бағынуға бейім болып тұрған сіздің жаңағы алдыңызда бүйтіп ә, басын иіп кез келген нәрсеңізге ешқандай өзінің қалауын өзінің жағы ішкі жан дүниесінің дауысын естімей тек қана сіздің ғана айтқаныңызды иә иә ә, ә, солай солай дей беретін баланы басқару өте оңай енді біз жаңағы ә, ниет тұрғысынан жалпы қалау тұрғысынан балаларымыздың мықты болғанын қаласақ та бірақ өкінішке қарай ә, біздің ішкі жасырын ниетіміз немесе жасырын әрекетіміз немесе бізге удобно бізге ыңғайлы болған нәрсе ол жаңағы балаларды осылай басқару былайша айтқан кезде яғни балаларды бағынышты қылып алып оны оңай басқару біздің негізгі жасырын қалауымыз десек болады негізінен андай ел алдында айтқан кезде немесе жалпы жария айтқан кезде ой балам тұлға болған қалайым, еркін болған қалаймын самостоятельно болған қалаймын деген сеілді әңгіме айтамыз бірақ та ішіміздегі бір жасырын қалау бар ол не ол осы ә, балалардың бізге бағынатын болуы ә, біздің жасырын қалауымыз өйткені неге айт деген кезде жағы сіздің неңіз сапқа тұра қалатын сіздің қалауыңызға қарай жүре қалатын бала болса ол не болады сізге өте ыңғайлы болады негізінен вот біздегі проблема осы қалауымыз керемет болуы мүмкін бірақ бізді бізге ыңғайлылық жағынан қараған кезде бағынышты балаларды басқару өте оңай болғандықтан біз әрекеттерімізді соған қарай негіздейміз яғни yani, біздің әрекеттеріміз тұлға болып қалыптасқан балаға емес керісінше біздің әрекеттеріміз бағынышты болып ә, сіздің алдыңызда бас иетін бала шығаруға негізделген әрекеттер десек болады сондықтан менің ұсы ұсынысым бірінші кезекте біз осы мәселені бірінші реттеп алуымыз керек жаңағы ә, ниетімізді бірінші кезекте реттеп алуымыз керек я ә, біз шынымен де балаларымыздың тұлға болғанын қалаймыз ба шынымен де балаларымыздың өз бетімен өмір сүргенін қалаймыз ба шынымен де балаларымыздың өзіне сенімді болғанын ертең өмірде өзінің орнын тапқан абай атамыз айтқан кезде ө, өз кетігін тапқанын қалаймыз ба ә, соны бірінші ә, келісіп соны бірінші өзімізбен өзіміз, өзіміз келісіп алуымыз керек әлде бізге әйтеуір ә, айтқаныма көніп айдағаныма жүріп отыратын бала болса жеткілікті деген нәрсе ма соны бірінші кезекте шешіп алуымыз керек өйткені мынаны да айта кетейін өткен сабақта да айтқан едім естеріңізде болса ә, тұлға болатын болса тұлғаны басқару қиын негізінен яғни өзіне өзінің ойы бар өзінің жаңағы пікірі бар өзінің бір ұстанымы бар мысалы өзінің қалаулары белгілі өзіне сенімді адамды басқару негізі өте қиын бұл ата ана ретінде бізге қиын немесе бір кәсіп жүргізетін болсаңыз өзіңіздің қол астыңыздағы қызметкерлер басшы болсаңыз қол астыңыз қызметкерлер сондай тұлға болатын болса оны басқару өте қиын мемлекет ретінде қараған кезде де халық егер бәрі шет шетінен тұлға болып бәрінің өзіне деген нелері ә, сенімдері болып өз... өздерінің не қалағанын не керек екенін біліп тұратын болса оны мемлекетке басқару қиын деген секілді мысалы кезінде ә, алаш зиялыларын жалпы мына репрессия болды 36 алты отыз жетінші жылдары иә мысалы сол кезде не үшін болды дейтін болсақ өйткені олар тұлға еді алаш зиялыларының әрқайсысы үлкен үлкен ұлы бір тұлғалар еді оларды мемлекет ретінде жаңағы сол кездегі мемлекетке басқару ыңғайсыз болғандықтан басқару қиын болғандықтан Нестеді оларды халық жауы деген жала жапты да олар тарс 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 не репрессияға жіберді да, мысалы дәл осы секілді осы логикамен қарасақ болады енді отбасы да шағын бір мемлекет қой негізінен бізден не істейміз балаларымыз тұлға болып кішкене бүйтіп ә, біздің алаштың зиялылары секілді көтеріліп шыға бастаған кезде бізде не істейміз балаларымыздың бастарын шаба бастаймыз енді былай тікелей мағынада емес бірақ жаңағы әртүрлі қысымдарымызбен әртүрлі күш қолданумен деген секілді оларды бағынышты қылуға тырысамыз неге өйткені бағынышты болған сіздің алдыңызда бүйтіп тұратын балаларды адамдарды басқару қызметкерлерді басқару өте оңай негізінен сондықтан бірінші осы мәселені шешіп алайық құрметті ата аналар бізге бағынышты балалар керек па ба, әлде тұлға балалар керек па ба? Осыны бірінші кезекте шешіп алуымыз керек бағынышты балалар деген ол қандай балалар ол күштің алдында бас июге үйренген балалар күштің алдында бас июге үйренген яғни өзінен күшті біреуді көрген кезде бас июге дайын тұрады өйткені неге біз оны ә, кішкентай кезінен күшпен басқаннан кейін өзіміздің күштілігімізді физикалық тұрғыдан күштілігімізді дауысымыздың тонның қалыңдығы күш күштілігін қолдана отырып ә, жалпы білім тұрғысынан күштілігімізді жалпы кез келген осы ә, біздің күштілігімізді қолдана отырып біз баланы бүйтіп мыжыған кезде яғни оны басқан кезде ой сен не білесің жаб деген секілді әртүрлі осындай нелермен мысалы басып мыжып ә, осындай бір қарым қатынас орнатқан кезде бала уақыт өте келе неге үйренеді күштің алдында бас июді үйренеді яғни өзінен күшті адамды көрген кезде оның алдында бас иеді өзінен күшті адамды көрген кезде оған бағынуға бейім тұрады оған бағынуға оның артынан еріп кетуге бейім тұрады негізінен сондықтан да бұл жерде ә, бұл жерде құрметті ата осы мәселені не істеу керек ә, күштің алдында бас үйге дайын тұрған балалар ол не болады алдағы өмірінде де дәл солай әрқашан ә, күштің алдында бас иетін болады яғни өзінен күшті адамды көрген кезде ол тек қана ата анасы шарт емес өзінен күшті адамды көрген кезде ол әрқашан не істейді әрқашан оған бас июге дайын тұрады. яғни сіз күшпен басқарған балаңызды басқалар да оңай басқаратын болады осыны ұмытпауымыз керек яғни біз қазір өзімізге ыңғайлы болсын өзімізге удобно болсын деп біз балаларымызды күшпен басқаруға тырысып жатырмыз ғой мысалы айғаймен таяқпен қорқытумен немесе өткен аптадағы сабақта айтқанымыздай өзіңе қарыздар сезіндірумен деген секілді әртүрлі осындай манипуляциялармен ә, жаңағы көзге көрінеді тікелей қысыммен немесе жанама жасырын қысыммен өткен сабақта түсіндірген еді, бұл жанама жасырын қысым не екен. осы қысымдармен біз баланы күшпен жалпы кезде басқаруға үйреніп үр, басқаруға бейімдейтін болсақ онда мына нәрсені есіңізден шығармауыңыз керек ә, басқалар да дәл солай сіздің балаңызды басқаратын болады ертең басшылар бір жерге жұмыс орнына баратын болса ол жерде да оны не істейді оны солай дәл солай басқарып былай аен кезде шесторка жасайды да ары бері жүгіртіп шапқылатып деген секілді немесе әлі жұмысқа бармай ақ қойсын мектепке барған кезде мектепте не істейді көбінесе буллингқа ұшырайтын басқалардан жәбірленуге жәбірле жәбір көретін басқалардан қиындық көретін таяқ жейтін былайша айтқан кезде дәл осы балалар болады неге өйткені біз оларды әрқашан күштің алдында бас июге не істедік үйретіп тастадық яғни yani, өзінің сыныбында өзінен күштірақ бір баланы кезде ол не істейді оның алдында басты ниеді оған қарсы сөйлей алмайды мысалы мен бұны мынандай бір мысалмен түсіндірейін мен өзім мектеп саласында жұмыс істеген адаммын яғни тәрбиеші болып жұмыс істедім мұғалім болып жұмыс істедім шамамен тәрбиешілік пен мұғалімдікті алған кезде он жылға жақын мектеп қабырғаларында жұмыс істедім негізінен және подростктармен жұмыс істедім ең көбінесе енді осы жерде қараған кезде мен мына нәрсені байқадым мына таяқ жеп қысым көретін буллингка ұшырайтын жәбірленетін балалар бар ғой көбінесе физикалық әлсіз балалар деп айта алмаймыз негізінен денесі кішкентай андай мыжырайып қалған балалар деп айта алмаймыз кейбір кезде болады денесі үлкен денесі ірі мысалы физикалық тұрғыдан үлкен бала болады бірақ та өзінен кіп кішкентай баладан іі ә, зорлық зомбылық көріп жатады жәбірлену көріп жатады мысалы а, бір бала болады кішкентай ана бала үлкен бірақ мына кішкентай бала үлкен баланы жүгіртіп жүреді да мысалы неге өйткені біз мына денесі үлкен болса да физикалық тұрғыдан денесі үлкен болса да біз үйде оны осылай күшпен басқару арқылы оны күштің алдында бас июге деп қойғандықтан мына денесі кішкентай болса да духы үлкен болып тұрған бала не істейді оны спокойно басқарады да оны спокойно басқарады жүгіртеді негізінен сондықтан менің ә, айтқым келген нәрсе егер балаларымыздың жаңағ мектепте зорлық зомбылық көргенін қаламасақ жаңа жәбірленгенін қаламасақ буллингқа ұшырағанын қаламасақ онда біз балаларымыздың осы өзіне сенімді болып өсуі былайа айтқан кезде өзін күшті сезініп өсуі андай өзінен күштіні ол физикалық тұрдан болуы мүмкін білім тұрғысынан болуы мүмкін күштінің алдына келген кезде оның алдына бас иетіндей жағдайға душар етпеуіміз керек ол үшін осы біздің баламен қарым қатынасымыз өте маңызды егер біз ата ана ретінде баланы жаңағы ә, тұлға ретінде құрметтейтін болсақ яғни мен физикалық тұрғыдан күшті болуым мүмкін жасым үлкен болуы мүмкін ә, мен жаңағы Ә, бірнеше университет бітіріп былайша айтқан кезде білім тұрғысынан мүмкін қазірше оның өзі қазірше білім тұрғысынан жоғары болуы мүмкін иә мысалы бірақ осыларды пайдалана отырып мен баланы быжымау керекпін ғой былайша айтқан кезде жаңа мен айтып өттім ғой қазірше деп шынымен де қарап отырсаңыз қазірше физикалық тұрғыдан сіз күштісіз бірақ қазірсе қазірше сіз күштісіз бірнеше бір он шақты жылдың көлемінде не істейді примерно теңеседі уже белгілі уақыттан кейін тіпті балаңыз сізден физикалық тұрғыдан күшті бола бастайды да мысалы білім тұрғысынан күштіміз иә қазірше күштіміз просто біз ертерек өмірге келгеніміз үшін қазірше күшті болып тұрмыз бірақ баламыз да не істейді ертең дәл сол секілді біз секілді білім ала алады бізден де мүмкін жоғары білім алады бізден күшті болады болып кетуі мүмкін да сондықтан да осындай бір оймен қарау керек піз да енді өзіміздің уақытша күшімізді пайдаланып баланы басқаруға тырыспауымыз керек менің негізгі жеткізгім келген нәрсе осы иншалла түсінікті болып жатқан шығар деп ойлаймын сондықтан ең негізгі нәрсе осы құрметті ата аналар бәріміздің ескеруіміз керек жаңағы қауіптің алдын алуымыз керек болған нәрсе осы егер баламызды бүгін біз күшпен басқаруға бейім қылатын болсақ онда ертең оны бәрі солай басқаратын болады былайш айтқан кезде бәрі оны чмо қылады ғой енді ренжімеңіздер мен андай түсініктірақ болу үшін халықтың ішінде қолданатын кейбір ә, жар, арго жаргон сөздерді қолданайын ә, ренжімеңіздер ә, кешірім сұраймын бәріңізден алдын ала бірақ енді чтобы нақты орнына отырып түсінікті болу үшін қолданып отырмын яғни біз үйде баламызды ііы ә, чумо секілді қарайтын болсақ онда не болады оны бәрі сыртта чумо қылатын болады былайша бір сөз бар ғой ерлі зайыптылар қарым қатынасына байланысты ііі ә, ақылды әйел дейді күйеуін хан секілді құрметтейді да ханның әйелі болады дейді да былай айтқан кезде ханшайым болады да или ақымақ әйел күйеуін құл секілді қарайды күйеуіне құл секілді қарайды да құлдың әйелі болады дейді дәл сол секілді енді осыны ата мен баланың арасында қарым қатынасқа ыңғайласаңыз болады ақылды ата баласын тұлға ретінде қарайды кәдімгі алаштың зиялылары секілді мықты бір тұлға ретінде сондай бір көзбен ертең бүкіл қазақстанның бүкіл адамзаттың өмірін 180 градус ауысуына себепкер болатын бір тұлға ретінде қарайды сондай бір баланың ата болады Еле? баласын чумо секілді қарайды қалай болса солай сөйлеседі мыжиды басады адам көрмейді и чмоның ата анасы болады да яғни үйде адам ғұрлы құрметке ие болмаған бала ол сыртта құрметке ие болмайды құрметті ата аналар осыны жақсылап тұрып иншалла есімізде сақтайық менің бүгінгі негізгі қазір осы неде кіріс беретінде жеткізгім келген нәрсе осы құрметті ата аналар иә мына жерде жазып жатыр эфир сақталады алла қаласа мен енді сөзім бөлінбеу үшін ана сіздердің чаттарыңызға көп қарамай жатырмын и жауап бермей жатырмын қате түсініп қалмаңыздар алла қаласа техникалық бір ақаулық болып бір сақтау мүмкіндігі болмай қалмаса иншалла ә, сақталады эфир ә, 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 сақталады эфирді инстаграмда да сақтаймыз а, бір екі күннің ішінде ютубқа да сақтап Ютубтан да сілтеме бөлісетін боламын өйткені Ютубтан көру көбінесе ыңғайлы ғой ана бір жарым икс екі деген секілді жылдамдығын арттырып те, тезірақ көру мүмкіндіктері бар сол үшін ә, ютубқа да сақтап қоятын боламыз ә, біздің мынау тегін сабақтарға арналған чаттарымыз бар сіздер сол чаттардан келіп отырған шығарсыздар деп ойлаймын сол сілтемелердің бәрі чаттарға жіберіледі егер чаттарға қосылмаған болсаңыздар міндетті түрде ол чаттарға қосылып алыңыздар құрметті ата аналар бұл тегін сабақтар алла қаласа апта сайын секен екен деген ниетіміз бар Sol, ә, сол апта сайын сол сабақтарға байланысты бүкіл хабарландыруларды сол жерден алып отыратын боласыздар деп қысқаша бір үзіліс ә, жасадық енді ары түсінікті болып отыр ма түсінікті болып жатса плюс қойып немесе кері байланыс беріп қойсаңыздар өте жақсы болар еді чтобы мен өз өзіммен сөйлесіп отырған сияқты болмайын. енді жа, ә, бағынышты болған кезде не болады деген мәселеге қысқаша келетін болсақ оның ең үлкен зардабы бағынышты болған бала ол өзін басқара алмайды ең үлкен проблема осы яғни ә, ода өйткені бірінші кезекте ең негізгі нәрсе өзіне деген сенім жоғалады самооценка дейді ғой өзіне деген сенім жоғалады яғни ол өзінің ерік жігерін өзінің жігерін жалпы қолдана алмайтын жағдай келеді иә мысалы мынандай кісілерді көбінесе көреміз ғой ересек кісілердің өзінен тіпті көреміз да мысалы сіздердің де айналаларыңызда таныстарыңыз бар шығар деп ойлаймын ондай кісілер жаңағы отызға келсе де қырыққа келсе де әлі күнге дейін өзін өзі басқара алмай өзі бір жеке тұлға бола алмаған адамдарды көреміз мысалы отызға қырыққа келсе де әлі күнге дейін әке шешесінің мойнына мініп алып әке шешесінің пенсиясымен күн көріп отырған немесе әке шешесінің жалақысымен күн көріп отырған адамдарды көреміз мысалы немесе сол жасқа келсе де әлі бір жеке бір адам жеке бір тұлға ретінде бір шешім қабылдай алмайтын адамдар көреміз әлі әкесінің анасының аузына қарап отырған адамдарды көреміз мысалы деген секілді немесе жаңағы ә, бір қателікті қайта қайта жасай береді мысалы бала емессің ғой деп айтамыз ғой кейбір кезде тіпті оларға ашуланып иә мысалы отызға қырыққа келген кісі бірақ бір қатені қайта қайта жасай береді бір шұңқырға қайта қайта түсе береді деген секілді бұның бәрінің астарында не жатыр бұның бәрінің астарында құрметті ата осы баланың жалпы адамның өзін өзі басқара алмау деген нәрсе жатыр өз өзін басқара алу деген осы дағдысы осы бір качествосы ә, жоғалған кезде өкінішке орай ол жасы уже роль ойнамайды ол он жаста ма он бес жаста ма жиырма жаста ма отыз жаста ма ол өз өзін басқара алмай әрқашан бір шұңқырға қайта қайта түсіп бір сүрінген жерінен қайта қайта сүрініп бір құлаған жеріне қайта қайта құлап өмірін солай өткізуге мәжбүр болады өкінішке қарай сондықтан құрметті ата ә, бұл жерде сол балаларды бағынышты қылмау осы тұрғыдан да өте маңызды егер балаларымыздың болашағын ойлайтын болсақ ертеңін ойлайтын болсақ онда құрметті ата аналар ә, оларды осы тұлға ретінде қарап тұлға ретінде тәрбиелеуіміз керек яғни оларды күшпен басқаруға тырыспауымыз керек мына нәрсені қабылдауымыз керек құрметті ата аналар сізге сәттік шешім керек па әлде үлкен бір кезең керек па қайсы сіз үшін маңызды біз өкінішке қарай көбінесе сәттік шешіммен кетіп қаламыз сәттік шешімде не істейміз сәттік шешіммен осы моменттегі проблема шешілсе болды дейміз да сөйтеміз да күшпен қинап үйтіп бүйтіп ол мәселені шешіп саламыз ал бірақ та ол бүйтіп үлкен бір пра -пра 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 процесс ретінде қараған кезде үлкен бір кезең ретінде қараған кезде не болады ол жаңағы баланың алдағы өмірінде алдағы кезеңдерінде қиындық туындататын жағдайлар болады бірақ өкінішке орай біз сәттік шешімге фокус жасап кетеміз сондықтан құрметті ата аналар бір қандай да бір әрекет жасар кезде қандай да бір ә, нәрсені сөзді айтар кезде әрекетке барар кезде міндетті түрде бір фильтрдан өткізіп ойлансаңыздар бір кішкене болса да бір бес секунд болса да ойланып бұл қазір баламның болашағына қалай әсер етеді деген нәрсе ертеңіне қалай әсер етеді деген нәрсені бір ойлансақ сол кезде иншалла ә, қателесу неміз азаятын шығар деп ойлаймын құрметті ата аналар сонымен ары жалғастырайық енді осылай болуға себеп болатын ең ә, мәселелердің біреуі біз өткен аптада естеріңізде болса ә, қарыздар сезіндіру деген нәрсені айтқан болатынбыз енді екіншісі осы баланың жаңағы тұлға болуына кедергі болатын немесе жаңа сағын сындыратын өз бетімен өмір сүруіне кедергі келтіретін сенімділігін жоятын нәрсе ол осы салыстыру деген нәрсе жұрттың баласы енді біздің кезімізде бұл әсіресе өте жиі қолданыатын нәрсе қазір енді кішкене азая бастаған шығар деп ойлаймын бірақ жалпы алған кезде осы салыстыру деген нәрсе баланың сағын сындыратын нәрсе яғни салыстыру дегеніміз не салыстыру деген нәрсе ғ ә, бізде жұрттың баласы деген нәрсе, мен де ә, көбінесе ассоциация болады ол жаңағы баланы өзінен басқа бір баламен салыстыру арқылы немесе өзінен басқа бір баланы жоғары көтеру арқылы баламыздың да соған ұмтылуын қалау баламыздың соған ұмтылып соған жетуін сол секілді болуын қалау сонымен бой түзетуін қалау былайша айтқан кезде не дейміз мысалы жаңағы Ө, көршінің баласымен салыстырамыз иә пәленшенің баласы таңертең алтыда тұрып алып жаңағы бүкіл үйдің тірлігін істеп қояды егер ауыл жерде тұратын болса жаңағы сиырды шығарып астын тазалап шөбін беріп деген секілді немесе сиырды сауып деген секілді осындай нәрсемен салыстырамыз да мысалы немесе жаңағы сыныбындағы балалармен салыстырамыз ә. пәленшенің баласын қарашы өзіңде ғана бір бала екеуің де бір сыныпта отырсыңдар бірақ ана баланы қара сабағының бәрі бес жаңағы олимпиадаларға қатысады орын алып келеді деген секілді немесе жаңағы Ә, ата ананы тыңдайтындығын айтамыз деген секілді осылай не істейміз салыстырамыз бұл салыстырудың бәрінде қарайтын болсаңыз нені байқаймыз о ана салыстырып жатқан жұрттың баласы бар ғой біздің үлгі ретінде көрсетіп жатқан жұрттың баласын біз жоғары көтеріп жатырмыз ал біздің баламызды төмен түсіріп жатырмыз яғни ол сабағын жақсы оқиды деп айтып жатқан кезде не үшін айтып жатырмыз егер біздің баламызда сабағын жақсы оқитын бала болса мысалы енді біздің көзімізше сондай болып тұрса онда біз ана сөзді айту қажеттілік сезбейміз ғой дұрыс па біз не үшін ол айтып жатырмыз сен оқымайсың деген месседж беріп бері жатырмыз да сол хабарламаны беріп Пә жатырмыз пәленше сабағын жақсы оқиды олимпиадалардың орын алады деген кезде сен тупойсың деген нәрсені беріп жатыр ғой былайша кезде сен тормысың сенің қолыңнан түк қарашы пәленшенің баласы олимпиадаға қатысып орын алып жатыр сенің бітірген нәрсең жоқ әне пәленшенің баласы қара күрестен жарысқа қатысып бірінші орын алып келіпті ал сен жүрген бір мылжыңсың әлсізсің әлжуазсың деген секілді не істейміз ол ә, баланы төмен түсіреміз түсіндірп алдым яғни салыстырудағы ең үлкен проблема осы былай сырттай қараған кезде мотивация беру секілді болып көрінуі мүмкін андай бұл жасырын ана перде жауып қойғанбыз да былайша кезде сыртына әдемі ә, наклейкалар жабыстырып қойғанбыз да мотивация деген секілді немесе анау нелер болады кәмпиттің сыртқы қабы болады ғой сырты әдемі деген секілді сөйтіп әдемі қаптың ішіне орап қойғанбыз да мотивация деген әдемі қаптың ішіне орап қойғанбыз салыстыру деген нәрсе өйткені неге салыстырып жатқан ата анадан сұрайтын болсаң неге олай істедің десең ол осылай аяқталады мен балама мотивация беріп жатырмын деп айтады да мен баламның жағы сондай болғанын қалай мықты болсын деп айтып жатырмын қай ана баласын жаман болсын деп айтады деген секілді айтады да иә дұрыс жаман болсын демейміз бәріміз жақсы болсын дейміз бағана да айттым ғой ниетіміз жақсы ниетімізде проблема жоқ бәріміз баламыздың жақсы болғанын қалаймыз бірақ өкінішке орай әрекетіміз ниетімізге сай емес әрекетіміз сол ниетке жеткізетін әрекеттер емес керісінше ә, 180 градус теріс әрекеттер да мен өткенде бір статусымда бөліскен едім бір сөзді мен оны бір кинодан көріп естіп қалдым ә, отбасы дейді барлық жамандықтың жақсы ниетпен жасалатын жері дейді да отбасы барлық жамандықтың жақсы ниетпен жасалатын жері иә шынымен де қарап отырсаңыз отбасыда барлық нәрсе жақсы ниетпен жасалады бірақ өкінішке орай кейбір кезде осындай жамандықтар жасалып жатады да жаңағы баланың осы жақсы ниетпен салыстырамыз бірақ ол бала үшін негізі жамандық болып жатыр да баланың самооценкасы түсіріп жатыр өзіне деген сенімдігін түсіріп жатыр баланың өзін кем төмен жеткіліксіз сезінуіне алып барып жатыр деген секілді вот ә, сондықтан құрметті ата аналар салыстырудың осындай бір үлкен бір проблема екенін ескеруді сіздерге ұсынамын яғни ә, біз не істейміз біреуді жоғары көтеремін деп өзіміздің баламызды төмен түсіреміз енді бұны бір сіздер ә, бір эмпатия жасап көрсеңіздер болады эмпатия деген ә, сезініп көру өзіңз өзіңді соның орнына қойып көру деген нәрсе ғой <_F1> эмпатия жасап көрсеңіздер болады мысалы ойлап көріңізші жұбайыңыз сізді салыстырса сізде қандай сезім болады мысалы жұбайыңыз сізге айтса да мысалы ә, мысалы енді бірінші әйел кісілерге мысал берейін енді скажее мына жүз адам қазір көріп отыр ғой жүз адамның сексен пайызы әйел кісілер шығар деп ойлаймын о ә, осы орайда ер кісілер болса бір қол соғып қол көтеріп ассалау деп қойыңыздаршы қанша ер кісі көріп отыр екен бір көрейін а бірақ енді басым бөлігі әйел кісілер шығар сол үшін бірінші әйел кісілерге мысал беріп бастайын мысалы айтайық сіз ә, күйеуіңіз сізге келіп айтса мысалы а, ана айгүл деген мантыны өте тамаша өте дәмді пісіреді десе мысалы сізге кәдімгідей обидно ғой дұрыс па вот осы секілді ол айгүлді жоғары көтерген кезде мысалы айгүл жаңағы тамақты керемет пісіреді деп жоғары көтерген кезде ол тек қана айгүлді мақтап жатқан жоқ қой негізі ол не істеп жатыр автомат түрде сізді төмен түсіріп жатыр да яғни сізді ә, сенің мантың дәмді емес деп жатыр ғой былайша кезде дәл сол сол логикамен ойлаңыздар пәленше бала сабағын жақсы оқиды деген кезде біз не істеп жатырмыз балаға сен сабағыңды жақсы оқымайсың деп айтып жатырмыз сенің сабағың быт деп жатырмыз да түсіндіре алдым ғой иә дәл сол секілді ер кісілер енді сіздер де ойлап көріңіздер күйеу әйеліңіз сізге айтса мысалы ана айдос деген жылына жаңағы не істейді әйелін қыдыртады дубайға ә, алып барады шуб алып береді үйтеді бүйтеді десе онда не істейміз онда сол айдосқа тиіп ал дейміз ғой дұрыс па онда сол айдосқа ти мына жерде бір кісі айтып жатыр онда сол айгүлге бар деп дейміз дейді, дейді. сол секілді ғой сол айдосқа бар айгүлге бар деп айтамыз да вот дәл сол секілді да мысалы түсіндіре алдым ба яғни біз салыстырған кезде мотивация бермейміз осыны жақсылап тұрып қабылдайық құрметті ата аналар салыстырған кезде мотивация бермейміз салыстырған кезде біз өзіміздің баламызды немесе өзіміздің күйеуімізді өзіміздің әйелімізді төмен түсірген боламыз құрметті ата аналар сондықтан мына принципті сіздерге ұстануды ұсынамын ешқашан ешкімді ешкіммен салыстырма ешқашан ешкімді ешкіммен салыстырма тіпті өзіңді де ешкіммен салыстырма ешқашан ешкімді ешкіммен салыстырма осы нен сөзді жаттап алып осы қағиданы қолдануды ұсынамын өйткені құрметті ата аналар біз әрқайсымыз жеке дара тұлғамыз ешкім ешкімге ұқсамайды ұқсауға да міндетті емес алла тағала әрқайсысын жеке жеке жаратқан алла тағала әркімді бұл дүниеге жіберген кезде өзінің өмірлік миссиясымен жіберген алла тағала иншалла ертең оның құзырына барған кезде неге пәленше секілді ә, сабақ оқымадың неге пәленше секілді манты пісірмедің неге пәленше секілді әйеліңе жаңағы дубленка алып бермедің деп сұрамайды да скорее всего әрқайсымыздың өзіміздің жеке нәрсемізді сұрайды яғни біз өзіміздің потенциалымызға сай нәтиже көрсете алдық па көрсете алмадық па соны сұрайды өзіміздің қабілетімізге сай әрекет жасадық па жасамадық па соны сұрайды алла тағаланың бізге берген мүмкіндіктерін біз дұрыс қолдандық па қолданбадық па соны сұрайды құрметті ата аналар сондықтан да әркім жеке тұлға болғандықтан салыстыру оған жасалған ең үлкен құрметсіздік болып есептеледі оның тұлғалығын оның жеке дара индивид екенін қабылдамау болып есептеледі құрметті ата аналар жіберу ғой бәрін оптом жіберу сондықтан құрметті ата осы қағиданы сіздерге ұсынуды ұстануды ұсынамын ешқашан ешкімді ешкіммен салыстырма құрметті ата өзіңіз ешкіммен салыстырмаңыз күйеуіңізді әйеліңізді ешкімен салыстырмаңыз балаңызды ешкіммен салыстырмаңыз әркімнің өзіне тән ерекшеліктері бар маңыздысы сол потенциалдың ашылуы құрметті ата енді бір қуантарлық нәрсе қазір жастар енді жас ата аналар көбінесе балаларын салыстырмайды деп ойлаймын мысалы бізді қазір көріп отырған ата аналар бір белгі беріп қойыңыздаршы ә, балаларыңызды салыстырасыздар ма салыстырмайсыздар ма салыстырамын салыстырмаймын деп қысқаша ғана солай бір жазсаңыздар мен енді өзімнің ойым ыыы ә, көп ата ана қазір ұш салыстырмайды деп ойлаймын жұрттың баласы пәленше деген нәрсені көбісі айтпайды деп ойлаймын негізінен өйткені бұның ең басты себептерінің біреуі мынау шығар деп ойлаймын біз кезінде өзіміз әбден бұның таяғын жедік қой яғни yani, мен тіпті қалжыңдап айтамын өзімнің ана оффлайн семинарларымда ата аналар қалжыңдап айтатынмын ыы ә, таңымыз солармен басталатын еді басталатын еді деймін да мысал? таң етін, ой атқан кезе, мысалы тңертең оятқан кезде мысалы ата әже әсіресе ауылдық жерде тұрған болсаңыздар бір естеріңіз алып көріңіздер ата әжелеріміз оятқан кезде айтатын еді әй тұрсайшы сағат сегіз болды әне пәленшенің баласын қарашы ана жұрттың баласын қарашы таң атпай алтыда тұрып алып деген әңгіме басталатын еді да мысалы вот қараңыздар таңымыз осылай ататын еді да сонымен ары қарай бүкіл өмір жалғасады ғой өстіп әбден таяғын жегеннен кейін көп ата аналар менің ойымша уже сол бала кезінде примерно шешім қабылдап қойды деп ойлаймын мен өскенде баламды салыстырмаймын деп неге өйткені оның жаман екен бәріміз өзіміз де өткізіп көрдік та былайша айтқан кезде енді жалпы мына жерден де көріп отырсыздар көбісі салыстырмаймын деп жатыр ә, жалпы иә салыстырмаймын жұрттың баласы деп айтпауымыз мүмкін бірақ өкінішке қарай біз бұдан толық құтылдық депе ойламаймын мен әлі бізде оның әсерлері бар әр нәрсенің бір бетке көрінетін жағы бар и жасырын жағы бар ғой мына жасырын жағы әлі көбімізде бар шығар деп ойлаймын бұл қалай дейсіздер ғой мысалы айталық мысал айталық сіз досыңыздың құрбыңыздың үйіне қонаққа бардыңыз отбасыңызбен бірге қонаққа бардыңыз және сіздің досыңыз бен, сіздің балаңыздың жастары шамалас мысалы айталық екеуі де үш жаста делік үш жас плюс минус айларымен екеуі де шамамен үш жас дейік та да, мысалы енді ойлаңыздар ә, жаңағы жерде тамақ ішіп әңгімелесіп отырған кезде бір кезде қарасаңыз сіздің досыңыздың баласы санай алады ол түстерді ажырата алады міне осы кезде егер сіз мына жеріңізде іш, ішіңізде нәрсе тыз ете қалса значит сіз салыстырудан әлі құтыла алмадыңыз иә сіз жаңағы ертесі күні келе салып балаңызға айтпауыңыз мүмкін неге сен ана айшаның баласы секілді санай алмайсың неге сен ана ахмет секілді түстерді ажырата алмайсың деген секілді айтпауыңыз мүмкін бірақ сіз не істейсіз ертесі күні келе саласыз да балаңызды отырғызып қойып санатуға тырысасыз давай сана бір екі үш төрт бес міне қызыл жасыл сары деген секілді қинап оны үйретуге тырысасыз неге өйткені біздің мына жерімізге сіңіп қалған ғой бала кезімізден бастап мына жерге сіңіп қалған біздің көріп өскен моделіміз сол бізге сіңіп қалған нәрсе болғандықтан біз не істейміз бірден жаңағы баламыздың тұлға екенін ұмытып кетеміз да неге ана ахмет санай алады да менің балам санай алмайды неге ана айшаның қызы түстерді біледі менің балам білмейді деген секілді оймен біз не істейміз бірақ оған айтпаймыз жұрттың баласы деген нәрсені айтпаймыз да бірақ не істейміз қинап оны үйретуге тырысамыз оны санатуға тырысамыз ал бірақ негізі әр баланың өзінің ә даму кезеңдері әртүрлі әрқайсысы әртүрлі жаста әртүрлі әрекеттер жасау мүмкін яғндай иә жалпы статистикалық тұрғыдан белгілі бір не айту мүмкін мысалы мына жаста ә, сөйлеу керек мына жаста үйту керек деген секілді бірақ бұл ә, жалпы просто бір статистикалық қағида негізінен барлық бала сонымен сол болу керек деген заң жоқ барлық бала екі жасқа келген кезде мынаншама сөз сөйлеу керек деген ол қатып қалған заң емес негізі әр баланың дамуы әртүрлі екенін ескеретін болсақ біз не істейміз бұны қинамаймыз да вот сондықтан жалпы айтқан кезде құрметті ата аналар барынша салыстыру деген нәрсені өзімізден алып тастайтын болсақ біз балаларымыздың тұлға болып қалыптасуына ең үлкен көмегімізді ә, берген боламыз құрметті ата аналар енді салыстырудың бірнеше мысалдарын экранға шығарып бір қарап жіберейік Ө, сабағын өз оқиды пысық тап таза деген секілді салыстырулар жасауымыз мүмкін не дейміз жаңағы әне пәленшені қарашы өз сабағын өзі оқиды ал сен болса мен қасында бүйтіп төбеңде қарап отырмасам сабағыңды оқымайсың деген секілді үй жұмысын жасап жатқан кезде айтатын сөздеріміз иә мысалы немесе пысық мысалы біздің ата аналардың мен көбінесе байқаған нәрсем ата аналар көбінесе балаларының пысық болғанын қалайды да бәрі әйтеуір пысықтықтың бір ә, несі ассоциациясы бізде қа, сіңіп қалған қатты пысық болмаса аш қалып қояды деген бір қорқыныш бар сөйтіп бәрі пысық болған қалайды сөйтіп өз баласы кішкене пысық емес еді ол темпераментіне байланысты пысық болмауы мүмкін жаратылысына байланысты пысық болмауы мүмкін да мысалы бірақ ол пысық болмаған кезде не істейміз оны жаңағы пысықтармен салыстыру арқылы сен бір жүрген жайбасарсың сен бір жүрген қолынан түк келмейтін адамсың деген секілді оны тағы да төмен түсіреміз немесе жаңағы тап тазатұя тұйнақы тү, тү, жаңаы киімдері қолы таза ал сен болса кір қожалақ қап қарасың деген секілді тағы да бір баланы төмен түсіреміз деген секілді осылай жалпы алған кезде бұл мысалдарды көбейте беруге болады әрқайсыңыз өздеріңіздің күнделікті өмірлеріңізде қолданып жүрген сөздеріңізді бір қарап көрсеңіздер осыған ұқсас көптеген мысалдарды көретін шығарсыздар деп ойлаймын енді бұған байланысты мынандай бір ө, эксперимент жасап көрсеңіздер болады егер өздеріңізге қызық болса диктофон деген нәрсе бар ғой қазір мысалы балаларыңызбен кешкі уақыттарда бірге боласыздар сол кездегі бір жарты сағатты мысалы диктофонға қосып қойыңыздаршы д желательно бұны бірақ былай істеңіздер жұбайлардың біреуі істесін алдын ала примерно біліңіздер да бірақ қашан қосатын белгісі болсын да мысалы әйелімен ана мен бала сөйлесіп екеуі бірге уақыт өтіп жатқан кезде күйеуі қосып қойса деген секілді да сөйтіп кейін отырып бірге оны тыңдап талқыласаңыздар сол кезде примерно көресіздер айтып жүрген сөздеріңіздің қандай екенін деген секілді так ары қарай жалғастырайық уақытымызда уже бір сағатқа жарты сағаттан асыпты ә, так енді кейде мынандай жағдай болуы мүмкін құрметті ата біз баламызды салыстырмауымыз мүмкін бірақ бала тек қана біздің қасымызда өспейді ғой бала мұғалімнің қасында болады үйдегі басқа ересектердің туған туыстардың арасында жүреді деген секілді олардың арасында салыстыратын кісілер болуы мүмкін мысалы мұғалім салыстыруы мүмкін жаңағы пәленше бала жағы, бір айтқан түсінеді сен немене түсінбейтін бірұ қыласың ана пәленшенің жазуын қарашы қандай әдемі ал сенің жазуыңа қарасам құсқым келеді деген секілді әртүрлі осындай сөздермен жаңағы мұғалім салыстыруы мүмкін деген секілді міне осындай кездерде осындай кездерде бала келіп өзі айтуы мүмкін сізге жаңағы пәленше кім жания деген қыз бар мысалы біздің сыныпта сабағын өте жақсы оқиды керемет жа, бүкіл нәрсені бірден түсініп алады тез тез жазады бәріне үлгеріп отырады мұғалім оны өте қатты жақсы көреді мұғалім оны ылғи мақтайды ал мен үлгере алмаймын деген секілді жаңағы не істеуі мүмкін айтуы мүмкін мысалы осындай кезде керісінше сіз оны не істеуіңіз керек оның баланың жеке тұлға екенін көрсетуіңіз керек Яқ балам кейбір балаларда ә, мысалы жазуға байланысты жылдамдығы жоғары болуы мүмкін кейбір балалар айтқан нәрсені мысалы естіген нәрсесін тез түсініп алуы мүмкін мысалы бірақ бұл деген сенің төмен екенін көрсетпейді ол сен өзіңнің мықты жақтарың бар сен өзің жеке бір тұлғасың сенің де мықты болған нәрселерің бар ә, маңыздысы сол өзіміздің мықты жағымызды тауып сол мықты жағымызды дамыту деген секілді балаға керісінше оның тұлға екенін көрсетуіміз керек яғни yani, жаңағы жанияға қарап баланың өзінің самооценкасы түсуін өзін бір төмен сезінуін и так ана жақта мұғалім сигналдармен соған жағдай жасап жатыр ғой төмен сезіндіру үшін ал сіз не істеуіңіз керек керісінше ол жағдайды бүйтіп түсіндіріп беруіңіз керек та яғни бұл жанияның тез тез жазуы сенің жаа жаман екеніңді төмен екенін көрсетпейді жанұяның Жә, сабақты жақсы түсініп алуы сенің жаман екеніңд көрсетпейді яғни әркімнің өзінің мықты жақтары бар бұл сабақ бір жалғыз бір ғана өлшем яғни шынымен де сондай ғой сабақ ол бір ғана өлшем iq деген нәрсені жалпы біздегі білім жүйесі сондай өлшейтін нәрсе ал бірақ өмір деген тек қана сабақтан тұрмайды яғни сен басқа жақтан мықтысың сен мысалы білетін болсаңыз тем более сен міне мына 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 нәрселерде мықтысың деген секілді оның бір тұлға екен ешқашан жағы біреуге ұқсауға тырысудың қажеті жоқ әркім өзінің мықты жағын күшейту керек деген секілді примерно балаға өзінің тұлға екенін көрсету керек өйткені бұл секілді жағдай көбіңізде болған шығар деп ойлаймын балаңыз келіп жаңағы мұңайып өзінің несін айтады жаңағы проблемасын айтады осылай осылай болды мұғалім маған осылай ұрысты жазуың жаман деп ұрысты үйтті бүйтті деген секілді а пәленшенің жазуы өте жақсы ол ылғи мақтау естиді ал мен вообще мақтау естімеймін ол ылғи жұлдызша мен жұлдыз шалмаймын ол ылғи әдемі стикерлер алады мен ала алмаймын өйткені менің сабағым нашар деген секіді айтуы мүмкін сол кездерде не істеу керек осылай түсіндіріп артынан еңбектің маңыздылығын көрсету керек еңбектенудің маңыздылығын егер сен де тырысып жаңағы кішкене осылай қосымша жаттығатын болсақ ә, сенде осылай жазуыңды әдемі қыла аласың сен де математиканы түсіне аласың сен де істей аласың қаласаң давай күніне екеуміз осындай уақыттарда бірге осыны істейік дайындалайық деген секілді әрі қарай дамытып кетуге болады былайша айтқан кезде жалпы алған кезде құрметті ата аналар балаға өзінің жеке тұлға екенін не істеуіміз керек сезіндіруіміз керек және көп салыстырылған балалардағы ең үлкен проблемалардың біреуі әлеуметтік фобия социальный фобия дейді соцфобия әлеуметтік фобия деген ол басқалардың ойынан қорқу деген нәрсе басқалардың ойынан қорқу яғни ел не дейді деп өмір сүру ғой ел не дейді біздің қоғамдағы ең үлкен проблема ғой былай қарап отырсаңыздар балаларды былай қоя салайық ересектер біздер сіздер мен біздер осы ел не дейдінің қорқынышымен өмір сүріп жүрген адамдармыз ғой мен тіпті қалжыңдап айтамын жаңағы бізде той болса да өлім болса да бізде барлық нәрсе ел не дейдінің айналасында жүреді ғой яғни өзінің жағдайы қатты мәз болмауы мүмкін бірақ не істейді дейді деп кредит алады сөйтіп кредитқа белшесінен батып бес алты жыл қиналып өмір сүріп жүреді мысалы не үшін елдің айтқан сөзінен қорыққаны үшін дәл сол секілді жаңа өлім жітім болған кезде де ел дейді деп жаңағы артық әрекеттерге барып жатады артық шығынға түсіп жатады деген секілді бәріне не оны өзі ішінен қалап істеп тұрған жоқ енді ішінен қалап істеп тұрса жарайды ғой жағы не болсын тие берсін жағы сауап болсын деген секілді қиналып істеп жүрген қаншама адам бар да просто істеу керек болған үшін істеп жүрген қаншама адам бар мысалы бұның бәрі нені көрсетеді біздің жаңағы осы әлеуметтік фобиямен ел не мен өмір сүріп жатқанымыз және әлеуметтік фобия бір сипатта мынау елдің алдына шығып Ә, сөйлеуден қорқу мысалы көбіңізде бұл да болған шығар деп ойлаймын жаңағы бір топтың алдына шығып бір өлең оққан кезде немесе тілек айтқан кезде даусымыздың дірілдеп жүрегіміздің дүрс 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 дүрс, дүрс соғып кетуі бұның бәрі осы әлеуметтік фобияға жатады бұның себебі не пәленшенің ойынан қорыққаным үшін қазір менің айтқанымды сынайды өйткені неге біз әрқашан сондай салыстырлулармен естегенбіз ғой біз өзіміздің бір қадірлі екенімізді сезінумен емес өзіміздің бір кем төмен екенімізді сезініп өскеннен кейін осы секілді не болады проблемалар туындайды құрметті ата аналар сондықтан да ә, бұл мәселені де сіздерге ескеруді ұсынамын ары қарай жалғастырайық ә, мен 30 қырық минутта бітіремін деп едім че то бітіре алмай кеттім енді салыстырудың тағы бір түрі бар сонымен иншалла ақырын ақырын сы сабақты аяқтаймыз салыстырудың тағы бір түрі бар ол ата ананың өзімен салыстыруы яғни yani, баланы ата ана өзімен салыстырады бұны да біз кезінде естіп өстік сіздер де мүмкін қазір балаларыңызға естіртіп жүрген шығарсыздар өкінішке қарай ол қандай мен сенің жасыңда деген әңгімелер мен сенің жасыңда үйтуші едім сүйтуші едім деген әңгімелер мысалы әйел кісі айтуы мүмкін мен сенің жасыңда қамырды илеп нанды жайып үйді тап таза қылып ұстаушы едім дейді ер кісі айтады мен сенің жасында ана бұзылып тұрған есікті өзім ақ жөндеп тастаушы едім деген секілді не, не дейміз өзіміздің ә, балалық шағымызды айтып былайша айтқан кезде жаңағы өзі қазіргі баламызға мотивация беруге тырысамыз ғой тағы да әдемі неге фантикқа оратылған нәрсе мотивация беруге тырысамыз бірақ бұл да өкінішке орай мотивация емес бұл да баланы кемсіту төмендету болып есептеледі неге өйткені қараңыздар мен сенің жасыңда қамыр илей ал алатын едім өтір ал сен илей алмайсың мен сенің жасыңда нан жая алатын едім өтір ал сен жая алмайсың мен сенің жасыңда ана есікті өзім ақ жөндеп тастаушы едім ал сенің қолыңнан түк келмейді дейміз өкінішке орай яғни бұның жалғасы осы біз бұны айтпаймыз негізінен бірақ та бұның жалғасы осы баланың қабылдайтын нәрсесі осы құрметті ата аналар енді ойлаңыз құрметті ата аналар күнде бала осыны естіп өсетін болса кішкентайынан туғаннан сен істей алмайсың сен істей алмайсың қолыңнан түк келмейді десе қазақ айтады ғой сап сау адамға қырық күн бойы сен жындысың сен жындысың сен жындысың деп айта берсе ол өзінің жынды екеніне сеніп қалады дейді дәл сол секілді балаға да кішкентай кезінен бастап істей алмайсың істей алмайсың істей алмайсың істей алмайсың сен қолыңнан түк келмейді сен бір жүрген біреусің дейтін болсаңыз балада не істейді соған сеніп қалады өзінің қолынан түк келмейтініне сеніп қалады ертең соған бір нәрсені істе десеңіз қойшы мама мен істей алмаймын мен қолымнан келмейді қойшы мама мен қазір тағы бүлдіріп аламын деп не істейді өзіне сенімсіздік танытады неге өйткені біз кішкентайынан істей алмайсың істей алмайсың деген нәрсемен оның өзіне деген сенімділігін жойып тастағандықтан құрметті ата аналар енді жаңа айтқандай бұны біз мотивация деп ойлаймыз ғой бірақ ұмытпайық бұл мотивация емес өйткені ойлаңызшы мен сен жасында қамырды жаюшы едім нанды илеуші едім деген кезде ойлаймыз ғой біз қызымызда қолды сыбанып тастап нан илеуге кіріседі деп бірақ практикада бәріңіз көріп жүрсіздер ғой ондай нәрсе болып жатқан жоқ қой сіз солай айтты екен балаңыз соған сондай болуға ұмтылған мысал почти жоқтың қасені бәрен сара мүмкін ә, баланың жаратылысына болмысына байланысты или там бала әбден мыжылып қалғандықтан сондай әрекеттерге бару мүмкін бірақ жалпы қараған кезде ондай нәрсе болмайды да вот сол секілді құрметті ата аналар яғни өзімізбен де салыстырмауымыз керек иә өзіңіздің балалық шағыңызды айтыңыз ода тұрған проблема жоқ бірақ өзіңізбен салыстырмаңыз яғни өзіңізбен салыстыру арқылы оны мыжымаңыз да оны баспаңыз яғни бұл не деген сөз бұл баған жұрттың баласы деген түсінік бар еді ғой сол жұрттың баласының орнына өзімізді қойып қоямыз ғой жұрттың баласының орнына өзімізді қойып қоямыз яғни көршінің баласымен салыстырдың не өзіңмен салыстырдың не примерно сол бір да негізінен немесе андай бір идеальный портрет сызып аламыз идеальный баланың портретін сызып аламыз да сол портрет үшін өзіміз отырып аламыз ғой міне идеальный бала осындай болады идеальный адам осындай болады осындай мен сияқты болу керексің деген нәрсені береміз бұның бәрі не болды балада сол өзің кем төмен жеткіліксіз сезінуге алып барады яғни жаңағы ә, сағын сындыру деген осы былайша кезде яғни өзіне сенімділігін жою ғой былайша айтқан кезде сондықтан құрметті ата аналар өзімізбен де ешқашан салыстырмайық мен сенің жасыңда деген сөзді қолданбауға тырысыңыздар және сіздерге ұсынысым өзіңізді әулие қылып көрсетпеңіз енді әулие деп қолдандым жалпы алған кезде өзіңізді бір идельны қылып көрсетпеңіз өзіңізді бір керемет мінсіз қатесіз адам қылып көрсетпеңіз шындығына келген кезде құрметті ата аналар ешқайсымыз ондай емеспіз ешқайсымыз идеальный емеспіз ешқайсымыз әулие емеспіз былайш айтқан кезде бір қателеспейтін сүрінбейтін керемет адам ретінде өзімізді балаға көрсетудің қажет жоқ яғни yani, бізде де бала бала кезімізде де қазіргі кезде де әлі қаншама қателіктер жасап жатырмыз сүрініп жатырмыз иә мысалы кейбір кезде бала келіп сұрауы мүмкін сізден әкешім анашым сіз бала кезіңізді өтірік айттыңыз ба ой мен вообще өтірік айтпағанмын негізі өтірік деген сөзді мен аузыма алмайтынмын деудің ешқандай қажеті жоқ ол осы сөзді айту арқылы сіз уже өтірік айтып жатырсыз ғой былайша айтқан кезде өйткені бала кезімізде әйтеуір шықты ғой ол өтірік деген нәрсе керек кездерде бүйтіп бүйтіп құтылу керек кездерде мұғалімді алдаған кезіміз болған болуы мүмкін жаңағы ыіы ә, ата анамызды алдаған кездеріміз болуы мүмкін деген секілді жалпы алған кезде бұндай нәрсе болды да сондықтан да олай алдаудың қажеті жоқ немесе мысалы бала келіп айтуы мүмкін жаңағы сіз кезін бала кезіңізде оқушы кезіңізде бір баланың қаламын алып кеткен кезіңіз болды ма егер болған болса болды деп айтыңыз иә болды мен бір кезде бір қаламға қызығып қатты қызығып алып кеткен едім деген секілді айтуыңызға болады бірақ артынан оның дұрысын көрсету керек та артынан қалай істедіңіз қалай ол мәселені шештіңіз немесе қалай болу керек деген секілді соны ары қарай көрсету керек мысалы мен бір кездері әкеме өтірік айтқан болатынмын бірақ артынан барып бі әкеммен сөйлесіп әке негізі ол былай емес еді былай еді деген секілді айттым деген секілді айтуыңызға болады бала бірден сұрауы мүмкін әкеңіз сізге ұрысты ма иә ұрысты онда не үшін айттыңыз онда не үшін айттыңыз өзімді өте жаман сезіндім сол үшін барып ба айттым деген секілді жалпы андай ә, не болу керек қой шынайы болу керек былайша айтқан кезде өзімізді бір керемет қылып қателеспейтін қылып көрсетпеу керек өйткені неге ә, егер қателеспейтін қылып өзімізді көрсететін болсақ вообще өзімізді идеальный бір керемет әулие қылып көрсететін болсақ онда баламыз бізге ұқсауға тырыспайды біз секілді болуға тырыспайды бізді үлгі алмайды мыслы бұған бір мысал ретінде мынандай бір немен түсіндіруге тырысайын мысалы пайғамбарларды қарайтын болсақ пайғамбарлар олар періштелердің ішінен келген жоқ қой пайғамбарлар кәдімгі адамдардың ішінен таңдалды адамдардың ішінен келді не үшін егер олар бір періштелерді пайғамбар ыып қойса ешқандай жағы ішпейтін жемейтін адами ешқандай әрекет жасамайтын былайша айтқан кезде періштелерді пайғамбар ғып қойғанда мысалы онда адамдар не істейтеді ей ол періште ғой біз ол секілді бола алмаймыз деп ұмтылмас еді оған ұқсауға тырыспас еді одан үлгі алмас еді оның сүннетін оның жолымен жүрмес еді сол үшін не істеді алла тағала мұхаммед пайғамбарымыз саллаллаху алейхи слам болсын немесе басқа бүкіл пайғамбарларды қарасаңыз бәрі адам иә жаратылысы бойынша адам иә ерекше тұлға ерекше адам ол бөлек әңгіме бірақ та жалпы алған кезде жаратылысы бойынша адам иә оларда ішеді жейді ұйықтайды деген секілді адами әрекеттерді қасиеттерді көрсетеді осылайша не болды біз сол секілді ұйықтауға тырыстық сол секілді су ішуге тырыстық сол секілді тамақ жеуге тырысамыз оның істеген нәрсеінен үлгі аламыз да неге өйткені адам ретінде таңдалған үшін яғни дәл сол секілді біз өзімізді бір керемет бір періште секілді көрсетіп анда еш қателеспейтін бір ә, бала болмаған секілді болып көрсететін болсақ бүтіп осы күйімізде көктен сап етіп түсе салған секілді көрсететін болсақ онда не істейді бала біз секілді болуға тырыспайды бізден үлгі алмайды құрметті ата аналар сондықтан не істейміз кейбір кезде қателесуіміз мүмкін қателескен болуымыз мүмкін бала кезімізде сабақтан қашқан болуымыз мүмкін екі екіде алған болуымыз мүмкін түсіндіріп айтып артынан оны просто түсіндіру керек тіпті бұны бір тәрбие жұмысының бір инструментін айналдыруға болады да иә осы осылай сабақтан қашқан едім бірақ та кейін оның мен көптеген қиыншылықтарын көрдім осылай болды осылай болды деген сияіқті или там екі алдым артынан мын бұл өте бір жағымсыз сезім болды сол екіні түзету үшін мен мынандай мынандай әрекеттерге бардым былай былай жаңағы қосымша сабақ оқыдым үйттім бүйттім деген секілді түсіндіруге болады немесе болу керек екен немесе кейбір нәсерге қазір өкініп жатқаныңызды айтуыңызға болады ол кезде бала кезде мүмкін өкіне алмаған болуыңыз мүмкін бірақ қазір мен уже қарадым бұның мен өмірімде мынандай қиындықтарын көрдім мысалы мен өзім қазір ұлыма айтамын мысалы мен андай iq деген нәрсеге жатып алған адаммын да былайша сабақ оқу білім деген нәрсені тіпті оқушы кезімде физкультураның өзіне қа, қатыспауға тырысатын едім өйтіп бүйтіп себеп тауып сылтау тауып сабаққа қатыспауға тырысатын адам болғанмын да негізінен яғни физика деген нәрсеге былайша кезде жоқ болған адаммын ііі ә, сол ненімен мысалы қазір балама айтамын қазір тренатжерға барып бүйтіп бүйтіп енді орын толтыруға тырысып жүрміз ғой сол балам сұрайды не үшін шаршап тұрсаң не үшін барасыз или кейде болады тренажердан кейін денең ауырып түседі ғой ұлым айтады да егер өйтіп ауырып қиналса не үшін барасыз дейді да мысал сол кезде түсіндіремін да мысалы мен кезінде осы осылай істемедім яғни кезінде бала кезде мен бұл маңызды екенін түсіндіп істемедім бірақ қазір оның уже маған қажет екен түсініп қазір кеш болса да істеп жатырмын деген секілді яғни осы секілді жалпы баламен андай диалогта болу өте маңызды бұны да мен келесі слайдпен сіздерге көрсетейін жалпы алған кезде құрметті ата табиғи және шынайы болу керекпіз баламен қарым қатынаста табиғи және шынайы болу өте маңызды өтірік айтып өзіңді керемет қылып көрсетіп идеальный қылудың қажеті жоқ шынайы өйткені сіз жаңағыдай болған кезде араңызда байланыс болмайды ал қан қаншалықты шынайы болсаңыз кейбір қателеріңізді айтқанның өзінде шынайы ә, қарым қатынас орнатқан кезде баламен араңызда мықты байланыс болады бір біріңізге деген сенім пайда болады уже бір біріне секретін айта алатын жан подружка секілді ғой былайша акезде жан дос секілді бір біріне ә, жаңағы керек кезде плюсын да минусын да айта алатын бір достық мықты бір қарым қатынас орнайды негізінен сондықтан құрметті ата аналар ә, ата ана ретінде біздегі болу керек ең маңызды нәрсе осы табиғилық және шынайылық баламен табиғи және шынайы қарым қатынас орнатуымыз керек өзімізді бір ә, көктен түскен адамдай көрсетудің ешқандай қажеті жоқ примерно бүгін мен сіздермен ә, осыны бөліссем деп ойладым енді Ө, сұрақтарыңызды ақырын ақырын ә, не істеңіздер болады иншалла ә, енді келесі тақырыпта мен осы тұлға болуға кедергілерді ары қарай жалғастыратын боламын келесі тақырыпта тағы да бір маңызды бір мәселені сіздермен бірге қозғап ашатын боламыз оның уақытын ә, алдағы уақытта жазам келесі аптаның қай күні сабақ болатынын енді примерно осы тоғыз жарым тоғыз кездерінде болады бірақ аптаның қай күні екенін өйткені келесі аптада да менде жезқазған қаласына іс сапар бар егер мені көріп отырған жезқазғандық оқырмандар болса сіздерге дұғай дұғай сәлем иншалла жиырмасынан жиырма үшіне дейін жезқазғанда боламын деп жоспарлап отырмын бір мектепке семинар өткізуге бара жатырмын Ә, қосымша егер адам жиналса ә, өзімде бір екі семинар өткізсем деген ойым бар одан бөлек жеке консультация аламын дейтін кісілер болса тоже алсаңыздар болады жазылғандықтар оффлайн форматта енді онлайнда әрқашан алуға болады бірақ енді орны бөлек қой оффлайн аламын десеңіздер тоже жазылсаңыздар болады одан бөлек алматыда да бізде осы жексенбі күні он бесі күні екі сағаттық семинарымыз болады бақытты бала және үздік бала деген екеуін салыстыра отырып бақытты болу керек пе үздік болу керек пе или екеуін қалай бір бірімен байланыстыру керек деген секілді жалпы мына енді мектеп кезеңінде ә, осы мәселелерге бір жан жақты тоқталсақ екі сағат бойы осыны талқыласақ деген ой бар егер қатысамын деген кісілер болса қазір қателеспесем 18 сегіз орын қалды өйткені зал ә, адам саны шектеулі соған байланысты 18 орын бар егер қатысамы дейтін алматылық кісілер болатын болса жексенбі күні 15 бесі күні сағат он бес ноль -нол семинарымыз болады примерно район сейфуллина Сатпаева жақта болады сол жақта бір ә, офис ә, не зал жалдадық егер қатсам дейтін кісілер болса жекеге жазсаңыздар болады или whatsapp номерлерымызға жазсаңыздар сіздерге ә, ақпарат берілетін болады құрметті ата енді келесі сабақ ә, жалғасады енді бұны бұрыннан қатысып жатқан кісілер білет. мен тағы да қысқаша бір айтып өтейін не үшін тегін болып жатыр бұл сабақтар деген нәрсеге енді бұл негізі тегін болып жатқан жоқ бұл сабақтар енді сіздер тегін көріп отырған болуларыңыз мүмкін бірақ та біз бұны оқырмандарымызбен екі апта бұрын былай бір келісімге келдік менің онлайн сабағымның гонорары яғни төлемі жүз мың теңге негізі мен біреу заказ берсе мектептер или басқа сырттан онлайн сабаққа заказ түскен кезде мен жүз мың теңгеге өткіземін соны біз оқырмандармен былай келістік давайте сіздер маған өздеріңіздің шамаларыңыз келгенше жағдайларыңыз жеткенше жүз теңгеден екі жүз теңгеден бес жүз теңгеден мың теңгеден екі мың теңгеден енді қандай шамаңыз келеді солай ә, жіберіңіздер сөйтіп общий жүз мың теңге жиналсын сөйтіп сіздер менің ә, осылай тегін сабағымды сатып алған боласыздар мен де сіздерге тегін сабақ өткізіп беремін осылай деп келістік ә, бұл жердің плюсы қандай бұл win win бұл жерде бұл подписка емес бұл былай подписка болса не болар еді тек жүз теңге болса да ақша салғандар ғана да көретін еді да бұл подписка емес бұл деген қазақша айтқан асар асар краудинг crow, фандинг дей ма сондай деп айтады халықтың қаржыландыру деген ә, батыста өте не қолданылады ә, кеңінен қолданылады бізге енден келіп жатқан жүйе негізінен бұның артықшылығы қандай әркім өзінің шамасы келгенше ешкім бермеу бер, беруге шамасы болмаған бергісі келмеген адам бермеуіне де болады бірақ ол тегін бәрін көре береді сабақта бірақ бере алатын кісілер берген кезде не болады үйде отырған жаңағы декретте отырған қаншама аналардың тегін сабақ көруіне мүмкіндік береді Ә, сіз жүз теңгеден екі жүз теңгеден бес жүз теңгеден мың теңгеден бес мың теңгеден қосасыз да сөйтіп примерно жүз мың теңге жиналады да менің бір айы, бір сабағымның гонорары зато қаншама бере алмайтын ә, мүмкіндігі болмаған немесе қазірше мүмкіндігі болмай тұрған қаншама адамдардың ә, тегін сабақ көруіне біз мүмкіндік жасаған боламыз былайш айтқан кезде ә, асар деген нәрсе осы ғой мен бұны енді біз көбінесе асар деген бір үй салғанда бір физикалық нәрселерге ғана қолданып қалғанбыз ғой мен әтейін бұны білімге асар деп айттым білімге асар Ә, егер үлес қосам дейтін кісілер болса тоже үлес қосып отырсаңыздар болады бұл жерде қоспауға да болады егер қосам десеңіздер жаңа айтқанымдай ә, қаншама адамның сабақ көруіне сіздер де өз үлестеріңізді қосып себепкер болған боласыздар бірақ енді өкінішке орай өткен аптаның гонорары толық жиналмады шамамен отыз мыңдай жетпей қалды мен бірақ сонда да енді өткіздім жаңағы ә, төлеген кісілердің ақысына кіріп кетпей енді белгілі бір жетпіс мың теңге болса да жиналды ғой сол үшін олардың жаңағы ақысына кірмейін деп мен бұл сабақты қазір өткіздім негізінен бірақ енді толықтырып жіберейік дейтін кісілер болса егер сабақ көңілдеріңізден шығып сіздерге пайдалы болған болса мына отыз мыңды толықтырып жіберейік сіздің сіздің ақыңызды жеп қоймайық сіздің гонорарыңыз төленбей қалмасын дейтін кісілер болатын болса тоже қазір толықтырамын дейтін кісілер толықтырсаңыздар болады қарсы емеспін қандай номер деп сұрап жатқан кісілерге номер мынау білімге асарлатайық деген ұран бізде голд ә, номерға ә, осыған өздеріңіздің шамаларыңызға қарай жіберсеңіздер болады енді отыз мың теңге былай қарағанда алты адам бес мың теңгеден лақтырса шешіле салатын мәселе болып тұр ғой бірақ бес мың теңге бәрінде мүмкіндік болмауы мүмкін бірақ бес жүзден жүзден екі жүзден қандай шамаларыңыз болады ә, жинап тастасаңыздар болады бірақ жинамасаңыздар да проблема емес жаңа айтқандай бұл подписка анау мынау емес ә, бұл қайыр тілеу емес жинамасаңыздар да болады и так өткізіп қойдым сабақты ә, келесі аптада өткіземін құдай қаласа бірақ енді білесіздер ә, алмасу заңдылығы деген нәрсе бар алу беру заңдылығы бұзылған кезде уже мотивация азая бастайды егер осылай ә, жиналмай қалу процесі қайталанып жиілеп кететін болса мүмкін менің ішкі мотивациям азайып ә, тегін сабақ өткізгім келмей қалуы да мүмкін негізінен сондықтан бұл апталық тегін сабақтардың осылай апта сайын үзілмей жалғасып отыруы ол сіздердің қолдауларыңызға да белгілі бір жағдайда тәуелді негізінен ә, байланысты сондықтан ә, win win болсын ағылшындарда сондай бір түсінік бар win win деген win деген жеңу деген сөз ғой екі жақ та жеңеді да сіздер сабақ көріп жеңесіздер мен де өзімнің кәсібім тоқтамай өзімнің қызметкерлерімнің алдындағы отбасымның алдындағы жауапкершілігімді орындау арқылы мен жеңемін деген секілді осы әрқайсымыз ә, бірге жеңсек болады мына номерді скрин жасап алсаңыздар болады кейін жіберсеңіздер де болады проблема емес енді сұрақ жауапқа көшейік ә, бір 15 20 минут сұрақтарыңызға жауап беруге тырысайын ә, жоғары жақтағы жазылған сұрақтарды енді іздеп отырып оқи алмаймын оны қаншама нәрсе жазылып кетті сондықтан да қазір қайтып жазып бастасаңыздар енді түскен сұрақтарды оқып бастаймын алла разы болсын берекелі болсын асарыңыз дейді рахмет сіздердің қолдауларыңыз сіздердің сенімдеріңіздің арқасында осылай болып жатыр сақтаңыз эфир дейді алла қаласа сақтаймын бір техникалық ақаулық болып қалмаса сақтаймын кеше салдым сізге дейді алла разы болсын эфирді сақтаңызшы деді алла қаласа сақтаймын youtubқа да сақтауға тырысамын бұның бәрін сол whatsapp чаттарға сілтемелерін жібереміз и так инстаграмға сақталған нәрсе менің инстаграмда лентамда тұрады қазақта керемет сөз бар ғой аз да болса көптей көріңіз дейді иә қазақта ана көп түкірсе көл дейді ғой әркім осы көп түкіру арқылы негізі осы керемет сабақтың көпке қол жетімді болуына себепкер болып жатырсыздар негізінен қызым алты жаста да, әжесінің тәрбиесінде ене мұғалім ұрып ұрсып оқытады өзі жүйке шаршаған кісі қызым жасқаншақ қорыққаннан жиі өтірік айтады қалай тәрбиелеп аламын енеммен қатар дейді енді бұл жерде ата әже деген мәселе ә, процесс араласқан кезде бұл кәдімгідей қиындық туындататын нәрсе өйткені олардың алпыс ә, жетпіс жыл бойы сіңіп қалған нәрсесін өзгерту оңай нәрсе емес негізінен сондықтан бұл жерде мынандай ә, бір әдісті қолданып көрсеңіздер болады егер сіздердің отбасылық жағдайларыңызға сай келетін болса ә, отағасы бұл мәселені өзінің жауапкершілігіне алса өте жақсы болады өйткені сіз егер енді сұрақ сұрап отырған кісі айжан деген кісі әйел сіз егер бұны шешуге тырысатын болсаңыз сіз келін болғаннан кейін ату жазасына кетіп қалуыңыз мүмкін баласын қызғанды деген секілді әртүрлі нәрселер болуы мүмкін сондықтан да бұны лучше жаңағы әжесінің баласы бар ғой который сіздің күйеуіңіз отағасы сол кісі шешкен дұрыс негізінен сол кісі жауапкершілікті алып регулировканы сол кісі жасап отырып и бұл ә, сабақ оқыту деген жауапкершілікті мүмкіндік болса сізге берсе немесе бұл қысымнан құтылу үшін мүмкін тіпті енді кішкене материалдық шығын болады зато балаңызға рухани зақым келтірудің алдын алған боласыздар лучше жаңағы сырттан бір ә, жаңағы ә, не дейді мына ә, продленка деп жатады деген секілді сондай жерлерге беріп оқыту деген секілді жалпы сондай бір варианттар қарап көрсеңіздер болады бірақ мына ұрсып ұрып оқыту ол оқытып жатқан секілді болып көрінуі мүмкін сыртқы көзге бірақ біз негізі баланы ол жерде не істеп жатырмыз өшіріп жатырмыз негізінен баланың өзіне деген сенімділігін жойып жатырмыз ал өзіне деген сенімділік кеткен кезде оның ерлік жасау өте қиын негізінен енді yani, бұның зардабын негізі қазіргі ересектер өте жақсы білеміз өйткені бәріміз примерно осы жолдан өткеннен кейін қазіргі қоғамдағы ең хит тақырып қой негізі самооценка деген нәрсе бәрі өзін іздеп жүрген адамдар өзінің самооценкасын көтеруге тырысып жүрген адамдар деген секілді сондықтан бұл жерде сол ыы ә... мәселені қарап көріңіздер жұбайыңыз мәселені шешіп и жаңағы мүмкіндік болса бұны аутсорспен шешсеңіздер жақсы болатын шығар деп ойлаймын балам араб курсын бармай қойды өздерің білмейтін тілді неге үйретесіңдер депті жаста негізі дұрыс айтады Ө, бізде проблема сол ғой біз ана біз ата анамыз дейміз да біз ата анамыз біз әкеміз біз шешеміз деп өзімізге көп нәрсені рұқсат етеміз көп өзімізге көп нәрсеге ә, жеңілдік жасаймыз да бірақ балаға сен бәрін істеу керексің дейміз да мысалы қарапайым кітап оқу керексің дейміз бірақ ата ана ретінде өзіміз кітап оқымауымыз мүмкін балаға телефон не қолдна бересің таста телефон дейміз бірақ өзіміз телефоннан бас ала алмаймыз деген секілді мына айтқандай өзің араб тілін білмейсің не үшін маған арақтын пихать етіп деген секілді әңгіме болып тұр ғой былай грубо айтқан кезде сондықтан бұл жерде егер сіздің құндылығыңыз бойынша сіздің ұстанымыңыз бойынша араб тілін білу сондай маңызды шарт болатын болса онда ол маңызды деген нәрсе сіз үшін де маңызды деп қабылдап бірге үйреніңіздер курсқа бірге барыңыздар бірге әрекет жасаңыздар сонда ә, мәселе әлде да жақсырақ шешіледі деп ойлаймын біз енді бұған байланысты мен өзіміздің өмірімізде практикамызда айтайын біз енді ағылшын тілін үйренуді ә, не істедік жоспарладық сөйттік деп үйде жұбайым мен балам яғни үлкен ұлым қалғандары әлі үйренетін жаста емес үлкен ұлым үшеуміз бірге үйреніп жүрміз мысалы мына деген мен мүмкін инстаграмнан көрген де шығарсыздар дуaлинго деген қосымшаны орнатып алдық та үшеуміз бірге соны бірге қолданамыз яғни тек балаға сен үйрен дегеннен гөрі осындай формат әлдеқайда жақсырақ болады егер шынымен ол маңызды десеңіздер ол керек десеңіздер онда оны іс жүзінде солай көрсетулеріңізге болады қарағандыға келмейсіз ба дейді мен жалпы былай айтайын құрметті ата аналар ә, мен жезқазғанға өзім жоспарлап бара жатқан жоқпын жезқазғанда мені ә, бір жеке мектеп өзінің ата аналарына семинар беруге шақырып жатыр енді ақыр барғаннан кейін ә, сонша жол жүріп бардық қой деп ә, егер адам жиналса қала халқына да семинар өткізейін деген ниетім жоспарым бар негізі алты сағаттық менің балада ерік жігермен арождан тәрбиесі деген жаңағы семинар бар сол семинарды өткіземін деген ой бар егер адам жиналмаса проблема емес ерте қайтып кете саламын да ол мен үшін қатты принципиально емес өйткені мен негізі ол жерге бір заказ орындауға бара жатырмын сол енді қарағандыға келмейсіз ба дегенде қарағандыдан бір мектептер мекемелер әкім, әкімшіліктен шақырулар түсіп ә, сондай бір заказ түссе сол кезде бару мүмкін ал қазірше өзім жоспарлап бару деген нәрсе қазірше жоспарымда жоқ мүмкін енді ә, сұраныс көп болып жатса ойлануға болады Ә, немесе бұл міндетті түрде бір мекеме болуы да шарт емес кейбір өзінің клубы бар немесе өзінің ортасы бар белсенді кісілер де ұйымдастыруына болады мысалы өзіңіздің бір жиырма отыз адамдық әйелдер бас араласатын бас қосатын кісілер болса жиырма отыз адам егер шақырсаңыздар барып өткізуге болады негізінен сондықтан енді ә, ә, келмейсіздер ма деген нәрсе примерно осылай шақыру түссе барамын шақырылмаған жерге бармаймын қазір самын иншаллах дейді саламатсыз ба қашан кездесуге болады ақтөбеге дейді жаңа айтқандай қарағанды секілді ақтөбе любой қала сондай шақыру түссе барамын ақтөбеге негізі мен бірнеше рет бардым бір жеті сегіз рет бардым қарағандыға бір үш төрт рет бардым негізі жезқазғанға екінші рет бара жатырмын көп ә, қалаларға негізі баратын бұрын өзім аралайтынмын сөйтіп әр аптаға қойып қойып аралайтынмын бірақ қазір кішкене уақыт деген нәрсе тығыз болғандықтан мына жақта да жұмыстар бар ә, балаларым бар деген секілді өйткені әр апта соң кетіп қалу тоже отбасымның ақысына кіру болып есептеледі белгілі бір деңгейде ә, сол үшін қазір сондай нақты бір тапсырыс болған кезде барып жүрмін ә, егер нақты шақырсаңыздар келемін шымкентке де дәл солай қазір салам ұмытып кетіппін дейді төрт жаста немерем қысқа сөздерді ғана айтады не айта аласызр а... айта аласыз бере аласыз дейді ә, қысқа сөздерді ғана айтады яғни yani, бұл жерде қараңыздар егер сөйлеуге байланысты көңіліңіз қойңіңіз... толмай көңіліңізден шықпай жатқан болса енді бір күмән туындап жатқан болса оның ең ә, дұрыс жолы барып сол саланың мамандарына жүгіну яғни логопедке барып балаға диагностика жасату керек логопед <coughs> диагностика жасайды да қарайды қай дұрыс шығарады жалпы сөздерді айту дұрыс па дұрыс емес па деген секілді соны қарайды и содан кейін ары қарай сізге кеңес беріп жұмыс істеу керек болса ары қарай сол логопед мамандармен жұмыс істеуге болады ал сөз қорын көбейткіңіз келіп жатқан болса сөз қорын көбейту үшін бірінші мәселе телефонды тоқтатуыңыз керек егер бала телефонына жабысып отыратын болса теледидардың алдына жабысып отыратын болса ол баланың сөздік қоры көбеймейді өйткені ол жерде сөйлесу қажеттілігі жоқ ол жерде тек ақпарат алып жатыр бірақ сөйлеу қажеттілігі жоқ сондықтан бұл жерде не істейсіздер суреті бар кітапты аласыздар бірге отырып сол кітапты бірге сіз оқып бересіз артынан ол әңгімелейді сөйтіп сол кітапты бірге талқылау арқылы мысалы немесе ә, енді немерем деп жазыпсыз әже бол, әже екенсіз ертегі айтып беру арқылы деген секілді енді біздің кезінде қазақ сонымен біздің балаларымызды дана қылды ғой негізінен қазақтың балалары дана болды сол ата әженің ертегісі тәлім тәрбиеге толы әңгімелері жаңылтпаштары мақалдары деген секілді сол ата әже осыларды істей аласыз деп ойлаймын рахмет сізге сізге де рахмет компьютер ойыны неге соншалықты бала құмар әсіресе дота ойыны неге қызықтырады психологияны дейді енді ә, мен өзім дота ойнап көрмеген бірақ енді примерно ә, логикасын білемін ә, жалпы енді өзім қатты ойынға қызықпағанмын негізінен 2000 мыңыншы жылдары өзім оқушы кезімде сол футбол шыққан фифа 2000 мың ғой деймін қателеспесем сол кезде сол футболға қызық футбол ойнаған бар қазір шахмат ойнаймын ә, жалпы бұл жерлердегі ең негізгі нәрсе мынаны айтайын ойын болсын мультфильм болсын бұлардың бәрінде бірінші кезекте маркетинг жатыр негізінен маркетинг табыс жатыр пайда жатыр ол жерде оны шығарған адамдар олар баланың психологиясын зерттеп жеп қойған кісілер баланың психологиясына жалпы адамның психологиясына қалай әсер етуге болады қалай оны өзіңе байлап алуға болады қалай тәуелді қылуға болады соны жеп зерттеп қойған кісілер е, соған байланысты олар алгоритм құрады соған байланысты алгоритм құрады да жаңағы не істейді балалардың ішіндегі жалпы адамдардың ішіндегі жарысу озу жетіске жету деген секілді ә, олардың ішкі нелер бар ғой бар ғой соларды қолданып соларды солар арқылы негізі балаларды не істейді ә, өздеріне әуес қылып тәуелді қылып алады негізінен сондықтан бұл жерде ата ана көмекке келу керек ата ана ә, бірінші кезекте Ө, сапалы, уақыт өткіз. Арада етіп, сапалы уақыт өткізіп бірінші арада қарым қатынас күшейтіп сапалы уақыт өткізіп шынайы өмірдің виртуалды яғни ойынның ішіндегі өмірден де әлдеқайда қызықты екенін негізі балаға көрсете алса Ө, сол кезде баланы ақырын ақын бұл жерден алысата аламыз енді бізде өкінішке орай мынандай ғой бізде мәселе біз бірінші баланы ауру қылып аламыз да одан кейін қалай емдесем болады деп зар жүгіреміз зар да енді не үшін ауыр қылып аламыз деп айтып отырмын өйткені қараңыздар бір жастағы баласына телефон ұстатып қоятын ата аналарды көреміз көшеге шығыңыз әсіресе поликлиникаға барыңыз иә мысалы кафелерге барыңыз мысалы бір жастағы тіпті әлі бір жасқа толмаған балаларына телефон ұстатып қоятын ата аналарды көреміз бұл ауру қылу деген осы ғой сіз уже қазірден бастап баланы виртуалды әлемге тәуелді қылып жатырсыз да сондықтан бірінші кезекте осыны қоюымыз керек мен мысалы ата аналарға ұсынар едім ылғи ұсынып жүрген нәрсем төрт жасқа дейін баланы технология жақындатпауды ұсынамын негізінен төрт жасқа дейін балаға телефон беру мультфильм көрсету деген нәрселерді ұсынбаймын негізі өйткені ол төрт жасқа дейін балаға пайдасы жоқ бағана айтқандай сөйлеуіне сөздік қорына наоборот кері әсер ететін нәрселер төрт жасқа дейін керісінше бала ата анасымен ойнап мына виртуалды әлемді зерт а ә, виртуалдышынайы әлемді зерттеп қоршаған ортасын зерттеп айналасындағы нәрселермен танысып өту керек кезең ал біз оның қолына бір экран телефон ұстатып қоямыз болды ол соның ішіне кіріп кетеді айналаны зерттеу деген нәрсе жоқ жан жағындағы заттардың аттарын да білмейді да мысалы не үшін өйткені ол телефонның ішіне кіріп кеткен да немесе әке шешесі таза қазақша сөйлейтін отбасы баласы орысша шүлдірілеп отырады неге өйткені біздегі контенттің басым бөлігі орысша болған үшін мысалы сондықтан бұл жерде сол негізгі мәселе ауырып еміз іздегенше ауырмаудың жолын ізде деген қазақтың қағидасы бар ғой сол ауырмаудың жолын іздеп телефон мәселесін бастапқы кезден белгілі бір тәртіпке енгізу керек деп ойлаймын құрметті ата әжеміз жиі салыстырады дейді өкінішке орай балам төртке толады өздігінен ойыншықпен ойнағысы келмейді үнемі бірге ойнайық дейді жаңа айтқанымдай төрт жасқа дейін балаларда бұл көбірек ата анамен ойнау олар үшін қызығырақ сондықтан бірге ойнап өзіңізге тойдырсаңыз одан кейін бала ақырын ақырын өз ойнай бастайды негізінен Ә, мүмкін сол өзіне керекті қажетті дозада сізден махаббат мейірімді көңіл бөлуді ала алмағандықтан сізге жабысып әрқашан сізден алуға тырысып жүрген болуы мүмкін егер осыны қанағаттандырсаңыздар ары қарай бала өз бетімен ойнай бастайды өйткені балалар үшін өзі де ойнау қызық негізі жүйке жүйем жұқарған кейде ұлыма көп ұрса беретін сияқтымын шешімдерін айтып жібересіз ба дейді енді бұл мәселені мына инстаграмда тікелей эфирде айта салу өте қиын бірінші кезекте сізді солай жүйке жүйеңіз жұқартып жатқан мәселелерді анықтап соған байланысты шешім қарастыру керек яғни не сіздің жүйке жүйеңіз жұқартып жатыр ғ ол сіздің ә, і материалдық жағдайыңыз ба жұбайыңызбен қарым қатынасыңыз ба енеңізбен қарым қатынас па немесе жаңағы өткен шақтағы реніштеріңіз әке шешеңізге ренішіңіз бауырыңызға реніш па ба, күйеуіңізге реніш па немесе болашақтың уайымы ма деген секілді көп қой негізі жүйкені жұқартатын нәрсе сол жүйкені жұқатып жатқан нәрсені анықтап соны емдеуден бастауыңыз керек қой бірінші кезекте балалар бұл жерде просто құрбан сіздің жүйкеңіз жұқатып жатқан нәрсе скорее всего сырттағы бір нәрсе жаңағ айтқан нәрселердің біреуі а просто оларға күшіңіз жетпейді да кеіп бала әлсіз ғой балаға күшіңіз жететін болғаннан кйін баладан келіп ашуыңызды аласыз да негізінен енді мен сізге айтып жатқан сияқтымын бірақ негізі жалпы ата аналарға айтып жатырмын да былай мысал береді ғой қабаған ит деп қапса сіз оған ешнәрсе дей алмайсыз оған барып айғайлап оны ұрып оны жазалап істемейсіз ғой дұрыс па қабаған ит келсе наоборот қашасыз да а бірақ балаға келіп ұрсасыз неге өйткені қабаған етке шамаң жетпейді да айқайлайын десеңіз шамаң жетпейді одан қорқасыз А бала әлсіз оған келесі не істейсіз бүкіл күшіңізді көрсетесіз бүкіл ана ішіңіздегі агрессияны ішіңіздегі негативті балаға құсасыз да грубо айтқан кезде сондықтан бұл жерде сол мәселені бірінші шешу ке керек яғни сізге сол ішіңізге негативті толтырып жатқан ашуызаны толтырып жатқан жүйкеңізді жұқартып жүгі жатқан нәрселерді бірінші кезекте анықтап соларды емдеуден бастауды сізге ұсынамын керек болса психотерапевттарға барыңыз мамандармен жұмыс істеңіз бірінші сол өзіңізбен жұмыс істеуіңіз керек қой ал методика жағынан жа бала тәрбиесі педагогика жағынан келетін болсаңыз қалай баланы жазасыз тәрбиелеуге байланысты менің 24 сабақтан тұратын баланы жазасыз тәрбиелеуді үйренемін жаңа ұрмай соқпай айқайламай тәрбиелеуді үйренемін деген онлайн сабағым бар 24 сабақтан тұратын сол сабақты көрсеңіз ол жерде сол методикалық жағын көресіз а бірақ именно жаңағы жүйке жүйем жұқарған деген жаңағы өзіңізге байланысты мәселен, оны уже мамандармен жұмыс істеп шешкеніңіз дұрыс болады сабаққа құштарлықты қалай оятсақ болады дейді ә, жалпы бұған байланысты мен бірінші қыркүйек күні баланың жаңағы қызығушылығын ояту жалпы білімге деген қызығушылығын ояту деген тақырыпта осындай бір сағаттық онлайн сабақ өткен болатынмын ютубта өттім ол сабақты ютубта тұр негізінен сол сабақты көрсеңіз ол жерде осы этап этап үш этапты мен негізі айттым баланың құштарлығын оятудың үш этабы деп түсіндірген болатынмын сол сабақты көруді ұсынамын ол ә, сабақты көргілеріңіз келсе енді ютубтан қаласаңыздар қалай еді аты аты қазір есіме түспей тұр видеоның былай не істейік келісейік дайрекке осы маған дайрекке жекеге мектеп деп жазыңыздар мен сізге сілтемесін жіберкізейін кім ә, сол мектепке байланысты баланы құштарлығын ояту мотивациясын көтеруге байланысты ә, жа тегін ютубта тұрған сабақты көргісі келсе дайрекке жекеге мектеп деп жазып жіберіңіздер біз сіздерге сілтемесін жіберейік сол ә, жерден сол сабақты көре аласыздар тоже шамамен бір сағаттық сабақ ә, ә, сол жерде бәрін этап этап ашып түсіндіруге тырыстым енді оны қазір мына жерде айтпай ақ қояйын сабақ сақталады да алла қаласа балақ сабақ айтпайды мектеп дайын болса да дейді жаңағы сабақты көріңіз біліп тұрған сабағын айтпаса мектеп дейді бұл өзіне сенімсіздік негізі яғни ә, ұрыс естіп қаламын ол мұғалімнен қорқуы мүмкін скорее всего ә, жаңағы ұрыс естіп қаламын дұрыс емес болып қалса ұрыс естіп қаламын өйткені біз қателесуге мүмкіндік бермейміз ғой балаға қателессе бірден ұрыс естиді жазаланады деген секілді қателесу норма деген түсінік жоқ та бізде өзіміз үшін де балалар үшін де ондай түсінік жоқ сол үшін не болады ол қателесуден қорқады оны сол қысымды да азайту керек қысымды кім көп жасап жатқан болса сол азайту керек енді мектепте сабақ айта алмай жатса ол мүмкін мұғалімде қысым көп болуы мүмкін немесе үйде көп қысым көп болу арқылы балада сол түсінікті сңіріп тастағанымыз болуы мүмкін Ма, анам сияқты маған мұғалімде ұрсатын шығар деген қорқыныш болуы мүмкін сондықтан сол қысымды азайту керек нді былайша ашйқан жазасыз тәрбиеге көшу керекпіз ғой құрметті ата аналар осымен ақырын ақырын эфирді аяқтайын шамамен жетпіс минуттай сабақ болыпты енді сұрақ өте көп бәріне үлгере алмайтыным ол айдан анық даже сағаттап отырсам да үлгере майдан айдан анық бірақ апта сайын иншалла ә, сабақ өткен кезде осылай бір 15 минуттан сабақты сұрақтарыңызға жауап беруге тырысайын ал егер жедел кеңес аламын дейтін кісілер болса онлайн форматта онлайн форматта оффлайн форматта жеке консультацияға жазылып жеке консультация алсаңыздар болады енді бірақ жеке консультациям ақылы оны айтып қояйын кейін тағы ренжіп жүрмеңіздер Ақылы екенін айтпадыңыз ғой деген секілді ол ақылы егер бір сағат осылай менімен жеке консультация аламын дейтін болса тоже жекеге жазсаңыздар сіздерге көмекші болады жалпы иншалла сабақ пайдалы болған шығар деп үміттенемін мына жақта рахмет айтып жаз, жазып жатқан кісілер бар өздеріңіздің кері байланыстарыңызды жалпы сабаққа байланысты ойларыңызды жазып қойсаңыздар болады кейін сабақ сақталғаннан к жазсаңыздар болады иншалла ә, пайдалы сабақ болған шығар деп үміттенемін енді e, сіздердің маған жинап берген гонорарларыңызды ақтай алған шығармын e, деп иншалла так дайрекке жазасыз ба семинар бағасы Жез жезқазған 30 адам депсіз дайрекке жазсаңыз сол жерде біз сізге толығырақ ақпарат берейік иншалла өйткені мына жерде бәрін айтып жату біріншіден қиын екіншіден басқа кісілерге керек емес ақпарат босқа олардың уақытын алмай ақ сонымен құрметті ата аналар осымен біздің ә, апталық тегін сабақтарымыздың екіншісі тәмам алла қаласа келесі апта жалғастырамыз ол мәселеге байланысты қолдау көрсету асарға қосыламын деген кісілер үшін экранда біздің голд номер тұр ә, өздеріңіздің шама шарқыңызға қарай жаңағы өздеріңіздің үлестеріңізді қосып отырсаңыздар пайдалы болады деп ойлаймын алыс беріс ә, жаңағы заңдылық орындалған кезде сіздер үшін де біз үшін де пайдалы болады деп ойлаймын бәріңізге қайырлы түн келесі сабақта кездескенше сау сәлемет болыңыздар